Астанада бір мезетте жарық пен судың өшіп қалу себебі белгілі болды. Энергетика министрлігі өкілдерінің айтуынша нөмір 2-ші жылу электр орталығында қысқа тұйықталу болған. Сонан генерация жұмысы баяулаған. Салдарынан бір қатар тұрғын үй сусыз жарықсыз қалды. Кейін әкімдіктің ресми сайтында электр желілерінің жұмысы қалпына келгені жайында ақпарат жарияланды. Жалпы алғанда 5 сағаттың ішінде апат толық жойылды. Дегенмен бұл уақытта медициналық ұйымдарға су мен жарық іркіліссіз берілді. Жалпы бұл технологиялық бұзушылық бойынша біз комитет ережеге сәйкес тиісті бұйрықпен бүгін комиссия тағайындалды. Оған тиісті құзыретті органдар біздің осы әріптестер төтенше жағдайлар, осы Астана энергия, Астана электр желілері мекемесі барлықтары әріптестер кірісетті. Біз заң бойынша 10 жұмыс күн ішінде осы болған технологиялық бұзушылықтың тексеру қорытындысын жасап, ақпарат ретінде береміз.